Сәлем, достар. Бүгін біз түрімді не ойлайсыздар? Біз ана заброскада ұн бар ғой, сонымен бетімізге ұзақтау. Енді ол кетпейді ғой. Сосын біз мамасы, папасы анау Алинор деген ағасы болды, Бекос деген папасы болды, ал Бибол деген баласы болды, Айза мамасы болды, ал мен апасы болдым. Бірақ анау кімсі, Бекостың аты өзі не болды, айтайын ба, достар? Оның аты деген Танос болды. Ал Алинордың аты деген Америка болды. Сенің Ал атың ше? Ал Айданың аты Корона болды, менің атым София болды. София? Өзіңе күшті ат қойғансың ғой. Иә? Айжан, сенің атың Корона болды ма? Иә. Неге беттеріңе жаққансыңдар? Не жақтыңдар беттеріңе? Енді біз клоунбыз. Клоунға қатты ұқсап тұрсыңдар ғой. А, беттеріңе неге жағып алдыңдар, Айжан? Не настроениең жоқ, Айжан? Ей, лақтырма, лақтырма. Ол мен досым ғой. Мына мұрнын сүрту керек екен. Ана жерге лақтыр, ар жаққа лақтыр. Неге кірдіңдер ананың ішіне? Енді біз ол жақта Бибол? ойнадық. Ойын не ойнадыңдар? Лестницаға міндік. Ё-моё. Еще мен құлап қалдым да, әрең дегенде не істедім ғой. Не үшін мінесіңдер ол жаққа? Не мынау үстілерің? Не мынау? Ана 5 минут алдын тап-таза болып шығып едіңдер ғой далаға. Мұхаммедтің мұрнын сүрту керек екен. Тағы да не айтасыңдар? Айтыңдар давай. Енді біз мамасы баласы боламыз. Айдан, сен мамасы бол, сен мен апасы боламын, давай. Сен мамасы бол, тұр. Қызы боламын. Қызы боламын. Айжан, достарыңа не айтасың? Қызы боламын. Давай, сен қызы болсын, мен апасы боламын. Мама, Айжан қақты маған. Мам. Не болды? Айжан тұрып ойнаса, видеоға түсіріп отырмын ғой сендер. Анда басамсы, ана заман болып Ана Алинордың бір өзі ойнап отыр, саққа барып ойнаңдар бар. Кім? Алинор, Алихан. Жоқ, Алинор ғой. Алинор, иә. Алинор, Алихан деген. Мына ішіне кірдіңдер ма заброшкаға? Иә. Ішінде не бар екен? Айжан екеуміз өзіміз ағызымыз бардық. Не бар екен ішінде? Ішінде елес бар екен. Елес? Иә, сосын қан-қан қол көрінді. Қан-қан қол. Қалай қорықпай кірдіңдер ішіне? Солай. Біз әйтеуір көшеппіз ғой.